Биіктігі 12 метр, ұзындығы 5 метр және ені 9 метр болатын су құятын ыдыс бар. Осы ыдыс түбінде биіктігі 7 метр, ұзындығы 4 метр және ені 8 метр болатын металл қорап жатыр. Ыдыс сумен толтырылған. Ыдыстағы судың көлемі қандай? Яғни бізге ыдыс берілген, бұл ыдыстың ішінде металл қорап бар екен және бұл ыдыс сумен толтырылған. Осы ыдыстағы судың көлемін табу қажетпіз. Алдымен ыдыстың өзін салып алайық. Міне біз ыдысты салдық. Ыдыстың өлшемдері берілген, осы өлшемдерін жазып шығайық. Биіктігі 12 метр делінген. Міне, мына қабырға биіктігі болып табылады. 12 метр, ұзындығы 5 метр. Демек, міне, мына жерін 5 метр дейік. Ені 9 метр. Ені 9 метр. Осы ыдыс түбінде металл қорап бар деген. Енді осы металл қорапты салайық. Енді осы металл қораптың өлшемдерін жазып шығайық. Міне, биіктігі 7-ге тең, ұзындығы 4-ке, ені 8-ге депті. Міне, 4 метр, 8 метр, және биіктігі 7 метр. Бізде есеп шартында ыдыста су болды, я? Мысал, ыдыста осынша су болса, мына металл қорап салынса, ыдыстағы судың мөлшері көтеріледі. Көтеріліп ол бетіне жеткен. Себебі міне мына жерде ыдыс сумен толтырылған деген. Бізге осы ыдыстағы судың көлемін табу қажет. Оны қалай табаламыз? Егер мына ыдыста су толып тұрса, мына қорап болмаса, осы ыдыстың көлемін тапсақ, ішіндегі толып тұрған су көлемі де соған тең болар еді. Ал бізде бұл ыдыстың ішінде сумен қоса металл құрап жатыр. Қалай тапсақ болады? Біз осы жалпы көлемнен, яғни жалпы ыдыстың көлемінен осы металл құраптың көлемін алып тастасақ, ішіндегі судың көлемі шығады. Қанеки солай істеп көрейік. Алдымен жалпы ыдыстың көлемін жазып алайық. Жалпы ыдыстың көлемін табу үшін оның ұзындығын, енін, биіктігін көбейту қажетпіз. Сонда 9 метр көбейтемін 5 метрге, көбейтемін 12 метрге. Бұл бізде ыдыс көлемі. Енді бұдан алып тастаймыз мына металл қораптың көлемін. Металл қораптың көлемін табу үшін де ұзындығы ненің биіктігін көбейтемін. Сонда 8 метр, көбейтемін 4 метрге, көбейтемін 7 метрге. Неге осындай 3 әртүрлі өлшемдерін көбейттік? Себебі біздің ыдыста және мына металл қорапта тік төрт бұрышты призманы береді. Мына жерге қораптың көлемі екенін жазып қояйық. Енді есептеп жіберсек, 9 көбейту 5, 40, 40-ты 12-ке көбейтсек, 540 шығады. Бұдан алып тастаймыз. 8-ді 4-ке көбейтсек 32, 32-ні 7-ге көбейтсек 224.
540-тан 224-ті аламын. 316 метр куб. Неге метр куб деп жаздық? Себебі міне 3 метр куб етілді. Бұл метр кубты береді. Және сонымен қатар көлемнің өлшем бірлігі метр кубқа тең. Сонымен ыдыстағы судың көлемі 316 метр кубты құрайды.